Так, сон мен кеш жарық менің атым Нұспекова Айгүл. Бүгін 25 тамыз 2021 жыл және біздің осы вебинар бөлмемізде VecaWorld Limited International пассивті және активті белсенді бинарлық кірісті сол туралы вебинарды жүргіземіз. Бұл өте күшті, өте сондай жоба болып тұр. Қазіргі таңда мысалы бізде қазір міне тамыздың аяғына келіп тұр. Барлық былайша айтқанда демалып алдық. Қазіргі таңда осынша уақыт кішкене күш жинап деген сияқты барлық отпускідан келетіндер, демалыстан келетіндер енді басталатын үлкен жаңағы жұмыстарымыз басталады. Өткен жолы вебинарда Искандер Хасановтың естіген шығарсыздар, қандай өзгерістер өзгеретінін және қандай бағытта жүретінін болатынын айтып өтті. Және келешекте қазан айында, октябрь айында қандай өзгерістер, қандай жағы нелер болады екен, кездесулер болады, оның бәрі айтылған болатын. Сол сияқты қазіргі таңда менің бүгінгі сабағым, бүгінгі вебинарымыз бинар туралы кішкене былай несін тақырыбын ашып, оның жаңағы жақсы жақтарын көрсетіп, қай жерге назар аударатынын соған тоқтала кетейік. Сонымен пассивті және активті белсенді бинардың кірісі, апгрейд және X фактор. Осыны қарастырайық. Бұл не? Бұл қай жерде пассивті және активті қатысу дегеніміз, бұл былай, егер де пассивті өздеріңіз жағы жинаған, бізде осы бинарда өздеріңіз білесіздер, райда деген бізде токен жұмыс істеп тұрады. Сол кіріс арқылы, сол жерде депозит арқылы біз пассивті не активті табысты алуға болады. Пассивті деген яғни сіздер 100 доллардан бастап депозит ашып, мысалы да осы депозит ашқан кезде қазір көрсетейін. Бізде депозиттердің төрт түрі бар. Осы стандарт түрінде, премиум түрінде, люкс және максимум. Осы түріндегі тарифтер жоспары бар. Сол жұмыстың мерзімін қарасаңыздар, әрбір тарифтің өзінің несі жұмыс істеу мерзімдері әртүрлі. Мысалы, стандарттың өзі 220 күн жұмыс істейді екен, төлем саны 220 және бұның кірісі күнделікті беретін 0,18% беріп тұрады екен. Енді қарап тұрсаңыздар, мына осы график бойынша ол стандарттың несі депозиті 100 доллардан 5000 долларға аралығында несі қабылданады және табыс несі пайызы 76% болып тұрады, есептеледі. Сол сияқты премиумды қарасаңыздар, бұл жерде 250 күн мерзімі жұмыс істейді және төлем саны 250. Яғни 250 күн төлем санына 0,19% дейін табыс әкеледі екен. Соны ескерте білу керек. Бұл жерде өздеріңіз қарап тұрғандай депозиттің бағасы, яғни салатын салымы 5001 доллардан бастап 20000 доллардың аралығында және 125% табыс алып келеді екен. Сол сияқты люкс деген бізде тарифтің жоспары бар. Бұның жұмыс істеу мерзімі 280 күн және төлем саны 280 рет. Және бұда 0,95% бізге табыс алып келеді. Бұл жерде соманың аралығы 20001 сомасынан бастап 40000 долларға дейін және 166% табыс алып келеді. Сол сияқты ең соңында максимум деген ең үлкен осы депозиттің тарифі 310 күн жұмыс істейді, яғни былайша айтқанда қысқа орта есеппен 1 жыл жұмыс істейді.
Төлем саны 310 рет, пайызы 1 пайыз берет күніне, және 40001 доллардан бастап арғырай қосысаңыз болады. Бұл мұның табысы 210 пайыз табыс береді. Бұл мына жерде депозит, бұл жағы айтып кеткендей, пассивті депозит, яғни бір адам, мысалы, яғни бір рет салып, адам, мысалы, серіктес болсын, ол салып, ешқандай адамды кіргізбей, сол дейінде өзінің, тек қана өзінің депозитін үлкейту арқылы жағы несін, табыс көзін көретін болса, осы жерде бізде пассивті депозитке кіріс табысына пайда ие болуға болады. Сол сияқты енді сонымен қатар бізде одан басқа бізде жағы не так енді сол пассивті кірістің егер де жағы біз тек қана пассивті ойламай оны төлем ақысынан кейін шыққан пайданы егер де біз тағы да апгрейд жасай апгрейд деген жаңадан қайтадан жаңарту депозитін ашатын болса, жаңа депозит номиналымен ашатын болса, онда біздің кіріс табысымыз кішкене болса да үлкейеді. Мұны қараңыздар, мысалы, стандарт түрде 1000 долларға дейін алдық дейік, иә, 1000 доллар. Бізде еще тағы да мына сайттың өзінде сомалар бар екен. Райданың мысалы бағасы 6000 доллар болатын болса, яғни мысалы қараңыздар, 1000 долларды 220 күнде бөлетін, яғни 220 күн деген жағы күнделікті беретін қанша доллар екенін білу үшін біз 1000 долларды 220-ға бөлеміз. Сонда 4545 доллар түседі екен, иә? Одан кейін бұндай табыс 30 рет түседі. 30 рет. Яғни осындай табыс бізге түсіп отырады екен. 30 рет. Сонда 4545-ті 30 рет көбейтетін болса, 136 доллар түседі екен. Бұл 1000 доллардың қарастырылған мысалы. Енді депозиттің қалдығын есептеп, мысалы 1000 доллардан 136-ын алып тастасақ, 863 доллар болады екен. Енді әрбір салымның 10% алатын болсақ, 1000 доллардың 10% бұл 100 доллар, иә? Соны біз 100 долларға үлкейтіп отыратын болсақ, сонда бізде жаңартып, қайтан депозитін ашатын болсақ, яғни бізде 963 доллар болады екен. Бұл апгрейдтің жаңартылған түрі. Сомасы болып есептеледі. Осылайша біз көбейтсек те өзіміз депозитімізді жаңартып отырып апгрейд жасауға болады. Енді қараңыздар. X фактор есептеу дегеніміз, мысалы жаңағы біз есептедік, иә, есептеп бәрін бір мысал ретінде 1000 долларға алып, енді бізде қазір тағы да екінші көз табысы бұл активті белсенді түрде, егер де лицензия алып, жаңағы серіктестерге айтып, одан пайыз түскенің жаңағы сомасын алатын болса, мысалы 300 долларға лицензия алатын болса, бұл X-фактор деген, яғни сіздің салған сомаңыздан депозит 1000 долларға салдыңыз ғой, сол 3,5 неден аспау керек. X-фактордан аспау керек. Яғни 3500 доллардың табысын барлық астыңыздағы тұрған серіктестердің табыстарынан және апгрейдтен аспау керек. 3500 доллардан аспау керек. Осы ретінде көрсетіп отыр. X-фактор дегеніміз осы жерде, осы кішкене анықтап алу керек. Осыған да байқап, өз кабинетімізді ашып, бұл жерде әрбір түс бойынша көруге болады. Ол өздері ескертіліп, жаңағы қанша қалғанын
сол жерде жаңағы несі бойынша, түс бойынша өзі сары түсті пен өзі қара түсті болып несі осына көпшілік түрінде болады, сол жерде байқауға болады. Мысалы қараңыздар, жаңағы дененің да, дененің күнделікті беретін, яғни күнделікті беретін төрт бүтін, төрт бүтін, так, $1000 біз 220-ға бөліп, 4545 доллар болатын болса, осы жерде төлемі 30 рет болатын болса, біз оны көбейтеміз, сонда төлемі 4545-ті 30-ға көбейтін болса, $136.35 түседі екен. Яғни $136 былай орта есеппен. Енді депозиттің қалдығын білеміз. Сонда біз депозиттің қалдығын $1000 136 алғанда $863 болады. $863 болады. Одан кейін, кешіріңіздер, қалай естілуім кішкене ақаулар болған, интернеттің несі ақаулары болған, кешіріңіздер. Біз қай жерде тоқталдық? Апгрейд жасайтын жердегі. Және жағы төртінші мысал ретінде қарастыратын, яғни төртінші қадамда біз неге? Біз $1000-дықты 10% алатын болсақ, біз $100, $100-ға біз жаңартып қайтадан қосатын болсақ, сонда бізде жағы осы үстінен тағы да пайыз көріп отырамыз. $963 көрді. Солай жаңартып біз көбейтсек те болады. Әрбір көбейткеннен кейін оны көбейтіп өзіміз егерде жаңартып көбейткен сайын, мысалы алдындағы көрсеткен, мысалы мына $5000 асатын болса, мына бір стандарт бойынша, сонда біз $5000 асатын болса, депозитіміз әрбір көбейтіп жаңартып апгрейд жасағаннан кейін бізде енді келесі премиум пакетке автоматты түрде өтіп кетуге мүмкіндік болады. Сонда ол премиум пакетке өткеннен кейін 0.19% береді. Осылайша бізге пакетті жаңартып көбейтуге де болады. Апгрейд жасап. Енді мына қарап тұрсақ, қазіргі таңда бізде биржада өте жақсы баға болып тұр. Сонда егер сайт бойынша бізде $600 болса, мысалы $100-ға $100 біз салатын болсақ, жаңағы ақша түрінде, егер де ақша түрінде салатын болсақ, біз $6-ға бөлетін болсақ, бізге 16.167 ра қажет екен. Ал енді курс бойынша алатын болсақ, жаңағы неге биржаның Coin Galaxy биржасында қарағанда 2.6 курсы болатын болса, біз үнемдейді екенбіз, және біздің депозитіміз үнемдеу ретінде жаңағы $100 емес, $100-дың несі жаңағы несі курс бойынша біз $43 мен салады екенбіз да. Ал енді сайт бойынша бұл $100 болып есептеледі. Бұл мына жақта $56.166 үнемдеуге болады. Сол сияқты стандарт $5001 бөлетін болсақ, 833 ра керек екен. Біз мына жерде $2833-ға дейін үнемдеуге болады. Сондағы біздің айтып отырғанымыз, сайт бойынша кішкене жоғарылап тұрған курсы кішкене жоғары болып тұр райданың бағасы, және біз оны күтудеміз, оның бағасын өседі деп күтудеміз. Ал енді биржаның несі бойынша, сұранысы бойынша 2.6 болып тұрады, әрқалай болып тұрады, соған байқауға да болады. Бізде мына жерде өте жақсы үнемдеу арқылы үлкен-үлкен депозиттерді ашуға мүмкіндігіміз бар екен. Сол мүмкіндікті сол мүмкіндікті пайдаланып қалыңыздар. Бұл өте жақсы, қазіргі таңда бинарда көп бірнеше кіріс жолдары бар, табыс кірістері. Бұл белсенді жұмыс істесеңіздер,
пассивті жұмыс істесеңіздер, немесе активті жұмыс істесеңіздер, осы жерде бірнеше жолдармен табыс алуға болады. Мынау тұрған жаңағы айтып отырған біздің неміз, бұл кәдімгідей пассивті түрдегі бізде беретін жаңа қазір мүмкіндіктер. Яғни сайт бойынша $6 болатын болса, ал енді биржада 2.6 мен райданы сатып алып, мысалы $2.6 мен райданы 10, сонда бізге керегі 16.67 райда керек екен осы $100 депозитті ашу үшін. Сонда нақты бағамен $43.34 ашып, 56.66 долларға дейін төмендеуге болады. Сол сияқты өздеріңізге ары қарай көрсеңіздер, осыншама жаңа үнемдеп үлкен депозиттерді ашуға болады. Енді тағы да мысал ретінде стандартты салым бойынша кірістік 0.8 бұл пайыз беретін, бұл стандартты ең бірінші пакет, бұл 120 күн жұмыс істейді екен. Біз мынау мысал ретінде айтуға алынып тұр. Біз ра монета арқылы қойып, $1000 сатып аламыз да, 2.6 курспен, сонда мысалы $1000 болатынымызда 384 райда ала аламыз. Осымен біз депозит аша аламыз. Біз раны, егер бинар кеңсесіне орналасып, сонда $6 көбейтетін болсақ, бұл бізге депозит бойынша 2304 доллар береді екен. Яғни біз жағы $1000-ды, монетасын $1000-ды 2.6-ға бөліп, сонда бөлгеннен кейін бізге 384 ра алады екенбіз. Ал не бойынша, бинар бойынша бұл 2304-тің депозиті болып шығады. 2304-тің депозитін 0.8-ге көбейтетін болса, сонда тәулігіне бізге $18.43 береді екен. $18.43-ды біз 220 күнге, яғни 220 рет төлемге көбейтетін болсақ, бізге жалпы сомасы $4054 береді екен. Сол сияқты депозиттік сыйақының қатарымен, егер де біз 5100 доллардан сатып алатын болса, ра монетасын, бұл бізге 1961 райды береді екен. Және біз егер де бинар несіне орналасатын болсақ, жобасына орналасатын болсақ, онда бұл дегеніміз 1961-ді $6 көбейтетін болсақ, бұл сайттың өзіндегі қойылған бағасы, иә. Сонда бізде қандай пакет ашылады екен? Бізде депозиттің сомасы 11766 доллар не ашылады екен. Депозит ашылады. Бұны мен кешірім сұраймын, себебі мына жерде біз интернеттік ақаулар болып жатыр. Бұл енді менің кінәм емес. Бүгін бірінші рет осындай ақаулар қалай болып жатқанын жаңа біз тоқталып кеткендей. Ең соңғы сөздер болатын. Мына қараңыздар, тағы да тоқталып кетейік, қайтадан ойымызды жаңартып, стандарт түрінде көрсетілген. Стандарт түрде естіліп тұр ма? Бүгін вебинарымыз өте сондай бірнеше рет ақаулар болып жатыр. Мына стандарт түрінде тоқталатын болсақ, біз жаңағы $5000-ға ашатын болса, сонда бізде 0.8% не береді екенбіз, несін береміз, кіріс табысы береді. Ал егер де біз $5000-дан асатын болса, ол бізде $5000-ды, жаңағы $5000-ды сіздер
неге бөлетін болсақ, 2-ге 6 курсына бөлетін болсақ, бұл 1961 ра түседі екен. Ал енді сайт бойынша, біз сайт бойынша 6 долларға көлететін болсақ, бізде үлкейтілген, яғни 2 есе үлкейтілген депозит ашылады екен. 11766 долларға дейін сайт ашылады екен. Сонда күніне беретін табыс 11766 долларды 0.9-ға көбейтетін болса, сонда 105 доллар 89 центке дейін тәулігіне пайда көруге болады. Енді қарап тұрса, 18-де 43-ті 250 күнге көбейтетін болсақ, сонда біздегі беретін 18. Так, сонда 105,89-ді біз 250-ге көбейтетін болсақ, сонда 26477 долларға дейін пайда көруге болады. Мына жерде опечатка келіп отыр деп ойлаймын, себебі ондай болмау керек. Қазір мен санап шынайтын болсақ, 105 күнді 105,89 көбейтеміз 250-ге. Я мына жерде тұрған, кешірім сұраймын, мына жерде тұрған опечатка болып тұр, 18-де 43 емес, 105,89 долларды біз 250 күнге көбейтетін болсақ, сонда бізде 26,472 долларға дейін пайда табыс көреді екенбіз. 2 есе. Бұл мына жерде біз өзіміз пайда көріп тұрғанымыз, яғни курстың төмен болуы және сайттағы тұрған курстың жоғары болғандағы жағы не пайда кірісі болып тұр. Мына енді сұрақтарыңыз бар болса, мен жалпы кішкене мына жерде мына интернеттің ақаулары кішкене не болып тұр, ақаулары болып тұр, сондықтан да кішкене вебинарды тездетуге өзім де асығып отырмын, себебі қай жерде қалай байланыс қай жерде қалай үзілетінімді білмей тұрмын. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, кімге қандай сұрақтар. Жалпы мына тұрған бинардағы кіріс және осы пайдаланып қалып, өте осындай мүмкіндікті пайдаланып қалып, мүмкіндікті өткізіп алмаңдар деп айтып отырмын. Қазіргі таңда өте жақсы мүмкіндік беріп отыр. Осы жерде, яғни депозиттің сомасын көбейтуге және курстың айырмашылығын алып, осы жерде мөлшерлеп табысты көбейтуге өте үлкен мүмкіндіктер беріп отыр. Сұрақтарыңыз бар болса, айтыңыздар. Кімде қандай сұрақ бар? Жалпы бүгінгі бинардың тақырыбы осы болып тұр. Өте мүмкіндіктер бар. Бұл бинарда тағы да жаңа осы табыстан басқа 0.8 күнделікті табыстан басқа тағы да бізде оның ішінде стейкинг бар, оны да қолдануға болады. Лицензиямыз бар, жаңа серіктестерді қосып тағы да лицензиядан бинарлық бонус алуға болады. Стейкинг бонустарды алуға болады. Өте бірнеше табыс кіріс көздері болып тұр. На қазіргі таңда на тұрған Райданың курсы төмен болған пайдаланып қалып, депозиттерді үлкейтіп алыңдар деген апгрейд жасап, апгрейд деген жаңартып, яғни салған депозиттерін үстінен тағы да көбейтіп, депозиттерді былай ашсаңыздар, сонда түсетін пайдаңызды көбейтіп аласыздар, сонда уақытты біз дұрыс пайдаланамыз. Себебі күзге қарай өте көп өзгерістер болады, ол кезде райданың бағасы да өседі деп біз өте сондай тосып отырмыз да,
себебі қазіргі тағда өзіңіз көріп тұрсаңыз, крипто қауымда кәдімгідей жаңағы көптеген өзгерістер болып жатыр. Соның ішінде бізге алғаш бай аяқ басып деген сияқты біз осы мүмкіндіктерді себептері болып отырмыз. Сол неден қалмай белсенді қатысып, ертен бір жыл болсын, екі жыл болсын осы мүмкіндіктерді пайдаланып қалдым ғау деп өз-өзімізді мақтап, солай байып жүрейік. Осымен сұрақтарыңыз бар ма? Айтыңыздар, жазсаңыз жақсы болушы еді. Сұрақтарыңыз бар болса, жазып жіберіңіздер. Егер де сұрақтарыңыз болмаса, онда вебинарды мен аяқтайын. Мына жерде кешірім тағы да сұраймын. Жағы интернеттің ақаулары бойынша мына жерде үзіліп вебинарды бірінші рет осылай өткізіп жатырмын, үзіліп деген сияқты. Сондықтан кешірім сұраймын. Сұрақтарыңыз болса, тағы да байланысым өзгеріп жатыр. Ал енді осы вебинарды аяқтауға мен сіздерден рұқсат сұрайын. Хош, сау болыңыздар. Барлықтарымызға табыс тілеймін. Барлық жобаларды зерттеп, қарап, түсініспеушілікпен қарап зерттесеңіздер, біз әр уақытта түсіндіруге дайынбыз. Сұрақтар бойынша Telegram каналда қойыңыздар. Өздеріңізге жоғары тұрған спонсорларыңыздан көбірек хабарламаны естіп, жаңалықтарды естіп, әр уақытта жақсы жаңалықтармен жүріп, позитивті түрде жүрейік. Сау болыңыздар, қош, сау болыңыздар. Кездескенше қандай не болады, тақырып қызық болады, соны жазсаңыздар болады. Қош, сау болыңыздар.